Олыта облысында қымбат металл қортпаларын ұрлауды әдетке айналдырған қылмыстық топ ұсталды олар қазақмыс корпорациясының қауіпсіздік қызметімен бірлескен бақылау барысында анықталды күдіктілер кәсіп алты 6,5 миллион теңге өнімін жымқырмақ болған қазір олардың басқа қылмыстарға қатысы бар жоғы тексеріліп жатыр сондай ақ полиция екі жыл бұрын кәсіпкерден 20 миллион теңге бопсалаған тағы бір топ мүшелерімен жергілікті криминалитеттен құралған қылмыстық топты әшкереледі көрсетілген фактілер бойынша барлығы 17 адам ұсталып ішкі істер органдарына жеткізілді 20-дан астам түрту шаралары өткізілді нәтижесінде 5 атыс қаруы оқ дәрілер құшақтар және экстремистік сипаттағы діни әдебиеттер тәркіленді барлық фактілер бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде